құрметті көрермен, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Алдағы бір сағатта біз танымал әнші Ринат Мальсаковпен бірге ерекше сыйлық қорабын жасап үйренеміз. Апельсин салатын әзірлеп, соңғы стильдегі келпектерді тігеміз. Арна қосылып отын. Берет бұл шындығында романтикалық бас киімдер қатарына жатады. Сондықтан оны өкшесіз етікпен, былғары күртешемен және джинсымен киюге болмайды. Пальто өкшелі етік және юбкамен кисеңіз қатып кетеді. Міне, дәл осы романтикалық бас киімді бүгін өз қолымызбен тігіп аламыз. Ол үшін дизайнерді, алғашқы біздің қонағымызды қарсы алайық. Келіңіз, дизайнер Гүлбаян Танике келіп отыр екен. Гүлбаян, келіңіз. Қайырлы күн. Қош келдіңіз, Гүлбаян. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, рахмет, жақсы. Гүлбаян, мен айтып жатырмын, шынында беретка ол барлық бір қыз-келіншектер кисе, жаңағы шаштарын жіберіп, әдемі киіп алса, барлығына жарасады және де бір романтикалық бір образды береді. Әдемі көрінеді. Байқасаңыздар, кезінде беретка киген адам суретші болып елестейді, образ болатын. Сондықтан соған байланысты сөз романтикалық, қиялы кішкене. Сізге берет киген ұнай ма? Ұнайды. Киесіз бе анда-санда? Қандай түрі ұнайды? Береттің де бірнеше түрі бар ғой. Береттің де бірнеше түрі болды. Ол матаға да байланысты, силуэтіне де байланысты. Мен киетім жаңына таза жүннен жасалған. Жылы береткалар киемін. Немесе жаз кезінде хыбы матадан жеңіл күннен. Алдымызда берет тұр. Беріңізші қазір көрейін. Осындай тамаша бір әдемі беретті қазір Гүлбаян ханым тігу жолын көрсетеді. Міне қазір көрермендерге де біз көрсетейік. Яғни беретті де. Ой, бұлай ғой, е? Құсат болса кішкене жөндеп жерейік сізге. Міне. Міне осылай жарасымды болып қалады. Осылай қылып қазір әдемі береттерді тігіп үйретеміз. Яғни оны бір жағына қисайтып қоюға болады. Мынандай екінші жағына әдемі әшекей жабыстырып тігіп қоюға болады. Екінші жаққа қисайтып деген сияқты өзіңіздің киіміңізге байланысты. Қазір кезде артына да қисайтып киетін болды. Алды бір тұтас, арты жағын қисайтып киетін болды. Ендеше рұқсат етсеңіз, мына беретті шешкім келіп тұрған жоқ. Бағдарламаның аяғына дейін киіп тұрайын. Жақсы. Ал енді біз қандай матадан бастаймыз? Рұқсат болса, бүгін біз тігетін беретіміз осы памбархат дейміз ғой. Бұны тағы да памбархат дейді, мақпал деп атайды. Өзі атақты бізге қазір өте актуальный мата қазіргі заманға да. Онысы бізге көктем келеді, сондықтан біз айтып отқанымыз кішкене осындай жеңілдеу мата. Бұны саласақ та, кисек те ешқашан да қыр түспейтін сондай оңайлы мата. Стрейч пе? Бұл стрейч, я велюр. Созылатын? Созылатын, өте жақсы қолайлы мата. Ең алдымен әрине любой сызбаны біз қағазға сызбағанымыз жөн. Мына жақта көрсеңіз, мен бөліктер жасап дайындап қойғанбыз. Лекалдар қағаздан. Осы жерде бәрі, размерлері бәрі берілген. Бұл берет деген өзі тұратын үш бөліктен тұрады. Мынау бас жағы, мынау міне шет жағы, тулия дейді. Міне мынау етек жағы. Сөнген, міне мынау екі жан жағында тігілетін бөліктері бар. Ал біз осыларды матаға қойып, матадан кесіп аламыз. Оның ені мен ұзындығы қанша сантиметр болады? Ішкі жағы, мынау бастың айналма байланысты. Мынау шеті, мынау біздің домалақтың шеңберінің жарты айналымына тең болу керек. Ал міне мынау ұзындық, ол адамның басының өлшеміне байланысты. Міне, бастың былай өлшеп аламыз? Өлшеп аламыз. Басты өлшеу әдісіміз, ол міне маңдайды, маңдайдың тақ ортасынан, құлақтың үстінен, және міне бастың міне осы жерден өлшеген кезде, міне әр адамның өлшемін, мына жерде 53. Мен басымды өлшеп көрейінші, мен ұмытып қалдым қазір. Сіздің басыңызды өлшеп көрейік, міне құлақтың үстінен, маңдайдың ортасынан өлшеген кезде, міне бізде 55. Біздің басымыз деген атақты парламент деп. Сондай? Бірінші рет естіп тұрмын ондай атты. Жақсы, біз енді қазір
барлық қыз балаларға жарасатын, әп әдемі болып тұратын, романтикалық бір образ сыйлайтын беретті Гүлбаян ханым көрсетеді. Тігу тәсілін, иә? Пішу тәсілін түсінікті ғой деп ойлаймын. Өйткені мына шеңберді алып алдық, ал екі шеттің ол басымыздың өлшемі, және де мынау... Мынау біз жаңа жай матадан алтынмен, алтынмен мен айтатын, кеңес беретін, жай матадан, аямайтын бір матадан дайындап алыңыздар. Адамдар тием деген шеберлеріміз дайындап, осыны көктеп, тиіп көрсін де, сонген ғана уже қымбат жақсы матадан тіккен жөн болады. Мынау макетный материал деп аталады. Осы макетный материалын алдымен тиеміз, бәрін өлшейміз, ұнамаған жерлерін алып тастаймыз, сонген ғана матаға ауысамыз. Жақсы. Сол кезде біздің матамыз сапалы, затымыз сапалы болып шығады. Ал енді рұқсат болса, ал енді бастайық. Ең бірінші біз осы екі бөлікті міне екі жақтан, екі жағын, бас киімнің екі жағын бір-бірімен қосып аламыз. Міне рұқсат болса біз алдын ала кішкене дайындап қойдық, оны қосып, мол түсінікті, иә, оны тігіп түсінікті деп ойлаймын. Содан кейін міне мынау бас айналымы, ол да бір-бірімен қосылады. Бізде мына жер міне оны дайындап қосып қойдық. Міне уже қосылған. Енді осы шеңберді мына бөлікке қосамыз. Ал енді осыны қазір алдымен әрине көктеп, мына шеңбер мен мына екінші қиғашынан былайсы жасалынған матамыз бір бірімен теріс жағынан қаратып қойып біріктіреміз. Теріс біріктіреміз, иә. Тамаша. Алдымен бұларды бір бірінен орнынан қозғалып кетпеу үшін инемен қыстырып аламыз. Мына жақта ыңғайлы болу үшін, иә. Осы ретте сіз жасай беріңіз, ақпарат айта өтейін. Берет киген кезде мына кеңестерді ескеріңіз. Жүн матадан жасалған классикалық модельдерді таңдауға тырысыңыз. Бұл фасондағы береттер кез келген түр әлпетті әдемілеп жібереді. Көлемді тоқылған береттерді маңдайға түсірмей, желкеге қарай майыстырып киген дұрыс екен. Ал шашыңызды береттің астына жинап тастамай, я тым құрағанда кекіл, не болмаса шашыңызды былай жіберіп қойсаңыз әдемі жарасады. Көптеген дизайнерлер беретті жайылған шашқа киюді ұсынады. Аксессуар тақсаңыз, ол киген киімге не аяқ киімге сәйкес болуы міндетті екен. Осындай жайттарды да ескергеніңіз жөн. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Сұрақтарыңыз болса, әлеуметтік желіге біздің бағдарламамызға хабарласып сұрақ қойсаңыздар болады. Гүлбаян ханым өткенде бағдарламаға келіп, біраз өзінің қолынан келетін әдемі-әдемі кимешек беді? Кимешекті ұсынған болатынсыз. Ол бағдарламамызда қызықты өтті. Гүлбаян деген есіміңіз ерекше, сол кезде атыңызға да таң қалған болатын. Есіңізде ма? Есімізде, иә. Ерекше есім. Ал енді қазір осы Гүлбаян ханыммен ерекше қыз келіншектердің киетін әдемі бас киімі. Біз бүгін бархаттан ұсынып жатырмыз. Қазір көп адамдарымыз, қыз келіншектеріміз бархаттан киім киіп жатыр. Соған сәйкестеп, иә, мақпалдан. Гүлбаян, қазіргі кезде әрине көктем жақындамас бұрын әлі бір 15 күндей бар, бұйыртса көктем де келеді. Дей тұрғанмен суық жерлерде құлағының жабық жүргенін қалаймыз ғой. Кейде капюшонымыз болмайды. Сол кезде құлақшыны бар береттер жасауға бола ма? Әрине, құлақ жабық тұратын, желкесі жабық тұратын, оны қосымша бөлікше тігіп қоюға болады. Етек жанын былай қолданбаңыз, ішіне бүгіп қойып, басқа күндері шығарып қойып, желкемен құлақты жауып қоюға болады. Яғни қазіргі кезде осы құлақшынды ішіне салып қойып, егер де бір кештерге барған кезде ішіне салып қоясың, сыртқа шыққан кезде құлақшынын қайтадан қондырып, былайынан қондырып қоятын береттерді көріп жүрмін. Оны яғни қалың маталардан жалғастырамыз ба, әлде осы матадан қатты болып тұру үшін? Қатты болып тұру үшін ол кәдімгідей жүн матадан тігіледі. Пальто тігілетін матадан, арнайы пальтолық матадан содан тігіледі. Ол жылы болады, оған астар салынады. Сонда ол қалың кәдімгідей қысқа арналған бас киім болып шығады. Әбден киюге болады. Хабарласқан көрерменіңіз бар, тыңдап көрейік. Сіз тіке беріңіз. Алло, қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Бірге таңдаймыз бағдарламасы. Иә. Сіздерге тікелей қуаныштымын, өте қызық болып жатыр. Маған берет өте қатты ұнайды. Енді менің сұрағым бар. Қандай сұрағыңыз? Мынау
мақтал матасынан басқа қандай матадан тігуге болады осындай билеттерді? Және басқа матада тіксе ол әдемі көріне ма? Дәл осындай үлгідегі билеттер. Тіксе, иә? Тігілсе, иә? Иә, иә. Жақсы. Көп рахмет сұрағыңызға. Рахмет үлкен. Басқа қандай маталардан осындай әдемі болып тұру үшін, оның бір формасын жоғалтпау үшін қандай маталарды қолданса болады? Бұл пальтоға арналған маталар болады. Букле деген мата бар. Пальто тігетін қалың маталардан, солардан бәрін тігуге болады. Өте жақсы әдемі болып шығады. Содан кейін жаңа трикотаж деген бар бізде. Трикотаж тоқма. Қалың тоқмадан да әп-әдемі бас киім тігуге болады. Драп дегендерден? Драп деген сол жаңа пальтоның арналған маталар. Драп, кашемир, содан тағы да букле деген маталар, содан әп-әдемі бас киімдер шығады. Оның форма жақсы ұстайды, ол бәрін керемет болып тұрады. Иә, сосын жазда мынау күн өтпес үшін аппақ қылып андай бір әдемі жібек жіптерді пайдаланып, не болмаса маталарды пайдаланып, қыздар ақ көйлегімен ақ беретті. Мынау қара шашты қыздарға, қоңыр шашты қыздарға әдемі жарасады, қазақтың қыздарына. Сондай береттерді көп көрем. Яғни күн өтпес үшін жақсы көмектеседі. Және де жіп жинақы болып тұрады. Иә, міне, например, көрсеңіз, мына жерде кішкене бір бөлікті көрсеттік. Бұл қолдан тоқылған. Бұл тоқып жасайды. Осылай да тоқып жасап, береттерді киюге болады жаз кезінде. Ол қараңыздар қандай әдемі. Бұл бір жағынан жағаға ұқсайды, бірақ бұл негізі береттің жан бөліктері. Жан бөлігі. Иә, жан бөлігі. Мен бұны көрсеткенім, бұдан түрлі берет тігуге болады. Тек матадан емес, мата мен осындай тоқманды қолдан тігуге болады. Иә, бұны жаға ретінде де қолдануға болады. Жаға ретінде. Бас киімнің жанында деп қолдануға болады. Өзіңіз тоқыдыңыз ба? Мен тігемін. Өзіңіз негізі, иә. Мен тоқмаға енді қолданам тоқманы, бірақ өзім тоқмаймын. Мен бұны айтайын дегенім, жаз болып қалды. Айтайын дегенім, міне мынаның шетіне мына мата қосылады, төбесі матадан жасалады да, и жаны мынадан жасалған кезде ол жаз күн әдемі болып көрініп тұрады. Ол енді жаздық береттерді кейін алдағы біздің бағдарламаларымызда оның қырсырымен де таныс боласыздар. Оны да көрсете жатармыз, бұйыртса. Бас киімнің түр-түрлері бар. Қазіргі кезде біз енді қыста басыңыз жылы жүретіндей, тоңбайтындай. Әрине, астанамызда жел болып тұрған кезде бас киімсіз жүру өте қиын. Және де кейде бір анау европалық жігіттерге кейде қарайсың, осы бұл кісілер барлығын киіп алады ғой. Жаңағыда кейде бір береттерді де, жаңағыда айтып отырсыз ғой, шығармашылық адамдар. Сол сияқты кейде басқа мемлекетке барған кезде сондай береттерді жігіттер де киіп алады. Әрине, енді Италиямыздың қарасақ кезінде сәнқой. Сәнқой. Содан кейін енді бізде Коперник деген атақты біздің ғылыми италиялық бұрынғы көне суреттерді қарасақ, бәрі осын беретті киген. Олардың кәдімгі дәстүрлі бас киім болып есептелген берет деген. Мына міне бас жағымыз дайын болып қалды. Біздің енді қазақтың жігіттері қой, бұл бас киім деген қыздардікі ғой. Енді міне қарасаңыз, жаныңызбен төбесін қостық, міне беретканың бас жағы дайын болды. Енді міне мына шетін ғана қосу қалды. Енді міне әдемі моншақтармен, тастармен, әшекелеуге болады. Мынаның үстіне маржандарды төгіп тастасақ та болады. Ол өте кешке киген арналған бас киім болады. Жалтырақ матадан тіксек, содан кейін мынаның шетіне жаңа бізде қауырсындар бар ғой түр-түрлі. Міне мына жаққа әшекенің оны қауырсын қойып қойсақ, бұл кешкі киімге таптырмас киім, әшеке бас киім болады, иә. Мына жерге және тағы да жасанды жүндер болады, иә. Жасанды жүн төбесіне қойып, шетін жай басқа матадан қойып істесе, енді адамның өзі қиялына, фантазиясына байланысты түр-түрлі бас киім киюге, тігуге болады. Тапсырыс берсек, қабылдайсыз ба? Қабылдаймыз. Қуанасыз қыздарымызға. Жақсы. Жарасады. Ал енді мынау келесі біздің тігетін мынау қиындысы қалған матасынан, яғни оны міне осы екеуін былай қосамыз. Бұл қосамыз да мынау енді басымыздың айналымы. Мынау осы баста ұстап тұрады, түсіп қалмайтын. Сонда тігілген кезде ол инемен қазір қыстырып қояйық. Инемен қыстырып қояйық. Менің ойымша егер үйренем дейтін адам болса, оған бір ешқандай қиыншылық жоқ, иә. Адам үйленем деген адам талпыныс болса, мақсат қойсаң ең бастысы алынбайтын қамал жоқ дейді ғой, сол сияқты. Қазақтан қалған сөз бар ма деп. Ең бастысы ниет болса, еңбектенсеңіз барлығын жасауға болады.
Ал біз сіздерге осы оңай тәсілін. Оңай, қарапайым және әдемі тәсілі. Керемет. Қазір аяқталған жұмысты да байқайсыздар. Қыз-келіншектер, өздеріңіз осы беретті балаларыңызға, яғни қыздарыңызға, балабақшаға баратын не болмаса мектепке, студент қыздарыңызға өзіңізбен бірдей қылып тігіп қойсаңыздар болады. Міне, бас киіміміз жалпы міне дайын. Байқасаңыз. Көп рахмет сізге, Гүлбаян. Өте қуаныштымын, рахмет. Шығармашылық табыс тілеймін сізге. Рахмет. Қыздарды, қыздарды қуантатын әшекей, осындай бұйымдарыңыз, киімдеріңіз көбейе берсін. Рахмет. Толай берсін. Бұйыртса, сізге тапсырыс береміз. Құдай бұйырса, рахмет. Жақсы, сәттілік сізге. Бірер минуттан соң апельсин салатын бірге әзірлейміз. Бізбен бірге болыңыздар. Арна қосылып болсын. Ардақты ағайын, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Біз өздеріңізбен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Апельсин адам ағзасына, әсіресе жүрек қан тамырлары жүйке жүйесіне аса қажет жеміс. Ол ағзадағы зат алмасу процесін жақсартады. Қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға осы жеміспен оның шырынымен айнымас дос болуға кеңес берер едік. Ендеше дәл қазір апельсин салатын жаса беренек. Ортаға қонағымызбен таныс болыңыздар, шақырайық. Әйгерім Айтжанова келіп отыр екен. Нағыз аспаз, өз ісінің шебері Әйгерім Айтжанова бізде қонақта. Қайырлы күн Әйгерім, көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, өзіңіз. Әр қашанда, қанша көрсемде әп-әдемі болып жүресіз. Жүріңіз, е? Әйгерім, мен сізден осы сұрағым келеді, өзіңіздің жеке стилистіңіз бар ма? Әлде өзіңіз таңдайсыз ба? Өзім таңдаймын. Қанша көрсемде барлығы құйып қойғандай? Ой, рахмет. Және де тақырыпқа сай келіп келесіз. Өткенде анау түрлі түсті вафлиларда, түрлі түсті әртүрлі көйлектер келіп келдіңіз. Иә, ондай бар, бірақ енді салат, бүгін салат десе, бір түрлі сондай мына жерде жұмыртқаның ағын көріп тұрмын, соған сәйкес, бірақ ақ жейдеңізді байқап тұрмын. Әрине, көңіл күйді көтерейін деп айтып жатқаным ғой, сіз тағып алсаңыз болады. Әйгерім, біздің тұрақты аспазымыз деп айтуға болады. Сондай тамақ жасаған кезде алдына жан салмайды. Ой, шіркін-ай, енді қазір барқышымыз салып көрермендерді қандай бізді тағаммен қуантады екен. Әйгерімнің өзі айтып берсін. Бүгін біздің тақырыбымыз апельсин салаты. Оған алда міне қаншама мейрамдар келе жатыр. Аналар күні. Аналар күні, әйелдер күніне қарсы. Міне, өзім рецептіммен бөлісіп кетейін деп жатырмын. Сол апельсин салатына қажетті заттарды қазір айта өтем. Сол жерде мынау үйдегі ағалары жеңгелерімізді қуантатындай бір салат жасасын дейсіз ғой. Әрине, әрине. Сіздерге де ыңғайлы, оңай жасалынатын салат, жігіттер үйреніп алсаңыздар болады. Әрине, қазір қарап отырсаңыздар, ешқандай қиындығы жоқ деп ойлам. Сондықтан қазір айта өтейін, оған пісірілген тауық еті керек. Және пісірілген тауық еті, және пісірілген барлығы пісірілген күйінде дайын тұр. Өткізгіштен өткізіліп, мінекей картоп, сәбіз, жұмыртқан ағы, көкөніс және саңырауқұлақ. Мынау қазіргі кезде консервілерінен дейміз ғой, соны қолдануға болады. Тіпті болмаса жаңағы шампиньонымызды шикі күйінде сатып алып, оны табаға қуырып алсақ та болады. Және сәл-сәл тұз, майонез. Бұрышты енді әркім арқалай өзі жақсы көрсе, себесі алуға болады. Әйгерім, майонездің орнына қаймақ қосса болады ма? Болады, болады. Көбісі майонезді ұната қоймады, сондықтан қаймақты жағып жатады. Бүгін біз майонезді қолданамыз. Әлде үйде майонез жасайтын қыз-келіншектер болса, яғни қолдан? Мен өзім жеке басым жасаймын майонезді. Ол жасаған ешқандай қиындығы жоқ. Өйткені зәйтін майыны. Зәйтін майы? Иә, зәйтін майыны, тұз, бұрыш, бір жұмыртқа кетеді. Оны өзінің аппараты бар. Араластыратын, соған ақырындап бәрін құйып,
ақырында барластыра берсе, жаңағы қойылан кәдімгі үйдің майонез болып шыға келеді. Зәйтін майы, тұз, бұрыш, жұмыртқа. Есіме түсіп кетті, бір аз қасық горчица дейміз ғой. Қыша. Қыша, аха, соны қосамыз. Сонда дәм береді ғой ана бір әдемі. Керемет. Айтқан кезде елестетіп, өзім бір жегім келіп кетті. Бұл салатты енді дайындалғанша енді менде асығатын болам. Енді маған беріңіз, мен есте турайын. Сіз тауық етін ұсақтап майдалап турай беріңіз. Мен саңырау құлақты турайын майдалап. Біз апельсин салатын жасағандықтан біз жаңағы түрін апельсинға келтіріп жасаймыз. Сондықтан бәрін қабат-қабат қып салып, ортасынан жаңағы майонезімізді қосып, әдемілеп. Енді қазір көрермендеріміз қарап отырып, ойланып отырған шығар, апельсин салаты деп айтты, бірақ құрамында апельсин жоқ, иә? Иә. Қазір назар салып, ден қойып тыңдап отырған біздің көрермендеріміз сұрауы мүмкін. Бірақ біз бұған апельсин қоспаймыз, түрі жасалған кезде оның пішіні бір барлық апельсин сияқты сары болып тұрады. Сондықтан бұның аты апельсин. Салаттың аты апельсин. Менің әжем бір апитөк дейтін. Сол сияқты апитөк апельсин салаты. Енді мен қарап отырмын. Сәбізді баяқ жағында қосамыз қосында сары болып тұрушы. Енді бетіне жаңаға біз тіпті болмаса мандарин мүшін жасап жаңағындай. Пішін жасап. Онда біз алмұрт пішін жасап қойып, алмұрт деп, атын өзгерте өрігі олады ғой. Банан сияқты қойып, банан деп, ананас сияқты сақ, ананас деп барлығаны. Көбінесе қазір қысты кезде ананас салатын жақсы көретін ханымдар көп. Неге десеңіз, ананастың өз басын өте жақсы көрем, дәмді және пайдалы. Адам ағзасына өте зор байлық витаминдермен. Сондықтан мінеке бір... Келген қонақтарға да бір қызықты ғой. Сәлем құрбыларды, достарын келген кезде, қонақтар келген кезде. Мен сендерге апельсин салатын жасап қойдым деп, қонақтар бірден алып жатқан кезде. Айналайынау, мұнан үшінде апельсин жоқ, сен неге бізді алдадың деп. Қызық, апельсин салаты деп аталады, бірақ үшінде апельсині жоқ. Өте қызықты. Мінеке, өздеріңіз көріп отырғанда, бірінші қабат. Үйге неге жасап көрмеске, кейде қандай салат жасасам екен деп ойлам кетеміз ғой. Сол кезде қазір біздің бағдарламамызды көріп отырып, кешке қарай жеңіл осы салатты жасасаңыздар болады. Әрине, бұның ешқандай қиындығы жоқ деп ойлайым. Әдемі, түрі де әдемі, жегенде де тойымды, қонақ шақырғанда тіпті болмағанда. Дастарханға қойған кезде әдемі көрінеді дейсің. Әрине, әрине. Дәмді және тойымды. Дастарханында өте сәнін келтіретін, иә. Сондықтан, мінекей. Иә, сақтап тұрай беріңіз. Бірінші қабаты картоп болады, екінші қабаты тауық еті, одан кейін саңырау құлақ, одан кейін пісірілген біздің сәбізіміз, ең үстіне жаңағы жұмыртқа пісірілген біздің жұмыртқаның ағын ғана қолданамыз. Сарысын қоспаймыз ба деп? Жоқ, сарысын қолданбаймыз, ағын ғана қолданамыз. Сондықтан ол қазір өздеріңіз көресіздер қандай болып шығады. Не үшін біз ағын ғана қолданатын қазір көздеріңіз жетеді. Қазір мен... Салатты өзіңіз ойлап таптыңыз ба, әйгерім? Қазірге кезде енді интернетте өте көп рецептер бар. Солардан қарап-қарап өзім ойлап таптым. Сіз неғып интернет дейсіз? Неге сіз деген? Өзім ойлап таптым деп айтпайсыз. Әрине, қалжың. Неге біз майонезімізден кондитерлік мүшочыққа салып, мінеке. Осылай бетін. Кішкентай қылып жаңа жіңішке қалып. Жұқа қылып. Жұқа қылып бүтіп құйып шығамыз. Бетін жауып. Одан кейін тауық еті кетеді. Тіпті кейбірлері пиязды жақсы көретін адамдар пияз қосып жатады.
пияз қосқан кейде оны бір шайып алған дұрыс деп ойлаймын. Неге десеңіз, ол қышқыл ашылау болып ұнатпайды көбісі. Көбісі енді мен өзім салатқа пияз қосқан кезде салқын суға бір шайып аламын. Неге? Ашылығын кетіру үшін бір рет шайып аламын. Онда неге саласыз ашылығын? Онда не үшін саласыз егер ашылығы? Сәл-сәл мынау ауызға да дәмі қалып қалмайды. Сондықтан. Иә? Иә, сондықтан мен тіпті под шуба деп жатамыз ғой мына. Сол кезде де балықтан жасалғанда соны пиязды бір салқын суға жуып, қолмен суын не істеп қысып, не істеп аламын. Мінекей. Екінші қабат тауық еті кетті. Енді қазір одан кейін бізге саңырауқұлақ кетеді. Саңырауқұлақ. Иә. Келіңіз, сонда мен саңырауқұлақтарды бір тура қойдым. Аха, сіз сала беріңіз. Сала берем. Қазір үстіне қоямыз, иә? Иә. Міне, қабат-қабат қарап отырсаңыздар. Иә, ешқандай қиындығы жоқ деп ойлаймын. Асихан шайымдары. Кейбірлерінің үйінде мынандай кондитерский мешочек болмай қалған кейде ешқандай нетпей кәдімгі біздің мешочегіміз бар ғой, соның бұрышына құйып сәл-сәл пышақпен кесіп жерсе құйған кезде оңай дейсіз ғой. Иә, yeah, ал енді yeah. саңырауқұлақтың орнына не қоссақ болады әйгерім? Саңырауқұлақтың орнына қоспай істей беруге де болады. Өйткені саңырауқұлақты ұнатпайтындар да бар ғой. Тауық етімен нақ істей беруге болады. Бетін жаңағындай сәбізбен жаңағы жұмыртқа піскен ақ жұмыртқаның ағымен қолданып саңырауқұлақ қоспай ақ қоюға болады. Керемет, өте әдемі және де тойымды апельсин салаты. Тамаша. Қонақ күткенде дастарханды әдемі домалақ емес ай сияқты болып келе жатыр. Айымыз дайын. Қазір. Керемет. Мінекей. Енді тағы кезекте. Кезек майонезбен. Әр жаққан сайын. Аха. Шамалап майонезбен. Майонезбен. Жауып отырамыз. Жауып отырамыз. Мінекей. Оп оңай. Иә. Картоп, майонез, сосын тауық еті, кейін қайтадан майонез, тіпті кейін саңырауқұлақ, сосын қазір сәбіз, иә? Иә, сәбіз кетеді, одан кейін үстіне жұмыртқа, жұмыртқаның ағы. Ешқандай қиындығы жоқ деп ойлаймын. Міне, қазір біз бұны қаптаймыз енді. Жан жақтарына жауып. Жан жағын. Иә, жауып. Піскен сәбіз алдын ала пісіріп суытып қою керек. Жаңағы картобымызды, тауық етін бәрін алдын ала пісіріп қойып, бұны тіпті болмаса бір күн бұрын істеп қойған жөн деймін. Неге десеңіз, бұл жаңағы майонез бүкіл ішінде құрамындағы нелер бір біріне сіңіп, майонез өз неге аха ерекше дәм болады дейсіз ғой. Әрине. Сіңу керек. Ой, бір тәбетті ашатын салат жасалынып жатыр. Иә. Yeah, бұны yeah. қазір көрген де арманда, көрмеген де арманда болып отыр. Хабарласып сұрақ қойсаңыздар болады. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Әйгерім нағыз аспаз, шапшаң. Хабарласқан көрермен бар екен, осы ретте тыңдап көрейік. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә, қайырлы күн. Тыңдап тұрмысыз? Менің есімім Аида болады. Мен Семей қаласынан хабарласып тұр едім. Әйгерім бе сіздің де есіміңіз? Аида. Аида, кешірім өтінемін. Аида. Аха, Семей қаласынан хабарласып тұр едім. Өте қызықты тақырып болып жатыр. Өте тәтті салат сияқты, меніңше қазір дайын болатын. Мынандай сұрағым бар еді. Майонездің орнына арасына жағу үшін не қолдансам болады? Қаймақ қолдануға бола ма екен? Сіз енді қосып жатқан көрерменіңіз болдыңыз ау деймін. Бағана айтып өтті әйгерім. Иә. Yeah. Майонездің орнына қаймақ та қосса болады. Иә. Yeah. Аха. Сізге ұнайды ма? Салат жасайсыз ба көбінесе үйде?
Жасаймын, я осылай қабат-қабат қылып түрлі салаттар жасаймын. Осы әйгерім жасап жатқан сияқты. Бірақ енді құрамы өзім салаттың түріне қарай өзгереді. Ал енді бүгінгі біздің салатымыз апельсин салаты, бірақ ішіне апельсин қосылмайды. Қазір өзіңіз оның түсіне, жасалынған пішініне қарап отырып, оған апельсин деген ат берілген. Көп рахмет, Аида, хабарласқаныңыз үшін. Мінекей, осылай ақ жұмыртқамызбен пішін жасап, мінекей. Тағы да бір-екі жерге жасайын. Бұны жұмыртқа құртқаннан кейін үстіне майонез қосудың қажеті жоқ. Сондықтан тек қана көкөніспен әшекелеуге болады. Тәрелкені жан жағына қойып. Маған бір ай, жарты ай болады ғой, қызарып тұратыншы. Қып-қызыл болып тұратын, сондай бір елестеп тұр. Еді сіз апельсин деп қойдыңыз, ал мен ерекше бір ай деген сал атты бергім кеп тұр. Жарайды, келсем сіз енді. Романтикалық сондай бір. Сіздің ойыңыз сондай болып тұр, менің ойым апельсин салаты болып тұрғасын. Соған кетіріп, пішін жасап жатырым. Окей. Енді, мысалы, ең жоғарғысына картопты, яғни пюрені қаптап қойсаңыз, ай мен күн деген. О! Иә? Иә. Солай да салат жасауға болатын сияқты. Тура осылай қылып, ішіне жаңағы сәбізін, пиязын, болмаса аскөк, майонез, картоп, тағысын тағы басқа тауық еті. Араларына қосып отырып, ең жоғарғысына картопты, піскен картопты қаптап салып, томала қылып қойсаңыз, жан-жағына бір сәл-сәл-сәл шашыраңқы бетіп тұрған ай, толықсыған ай, жап-жарық. Сонда күшті майшанды жағып, не болмаса үйге келген кезде, құрбы-құрдастардың ортасында, кешке қаратай шай ішуге келген кезде, қыздар, сіздерге мен ай мен күн деген салат дайындадым деп, солай неге жасамасқа, иә? Ерекше. Әрине, әрине. Мен ойымша әйел адам көп уақыт ас үйде жүрген кезде кешке не дайындайым деп, сол кезде сондай неше түрлі ойлар өздерінің, ойларын қатты ойланып, осындай дәрежеге жетіп, мынандай әртүрлі салаттар жасап, салаттар жасаудан шаршамау керек негізі. Енді семья құрғанда мысалы салатты басында ойында тіске басар, жүректі жалға балады дейді ғой. Тамақ келместен бұрын, ыстық тамақ келместен бұрын ас көк, зәйтін майы қосылған салат тіпті асқазанның қорытуына да жақсы көмектеседі. Сондықтан салат берілген. Кейін әрине ол салатты жүрек жалға балғаннан кейін біздің нағыз бірінші, не болмаса екінші тағамыз келеді. Міне, біздің салатымыз дайын болды. Көрермендер. Апельсин салатымыз осындай әппәдем болып шықты. Көп рахмет сізге, Айгерім. Оқашық. Әр қашанда бізді осындай. Сіздерге көп рахмет. Қуантып жүресіз. Сіздердің жұмыстарыңыз әрдайым биік шыңдардан көрінесіз. Табысты болыңыздар. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Шаршамаңыздар. Сізде шаршамаңыз. Міне біздің апельсин салатымыз осындай болып шықты. Үйде міндетті түрде жасап көріңіздер. Ерекше Әйгерімнің дайындаған салаты. Көп рахмет. Рахмет. Күлкіңіз қандай әдемі. Өзіңіз сондай әдемі. Салат та сондай болып шықты. Рахмет сіздерге көп-көп. Көп рахмет. Сәлден соң сәнді белдік жасап үйренетін боламыз. Арна қосылы болсын. Бізде аздаған жарнама. Бүгін мен жасанды ақшадан топиари көрсетейін деп едім, қалай жасайтын. Оған жасанды ақшалар, таяқшалар, ол ағаштың сабағы болу үшін әшекелендіруге осындай әдемі заттарын пайдалануға болады. Сондай ақ бізге ыстық желім керек. Ең бірінші біз қатты қағаздан мынадай төрт бұрышты қағаз қиямыз. Соған біз ағаштың сабағын орнатамыз. Енді біз ағаштың қоршауын жасаймыз. Ол үшін жасанды ақшаны алып, осылай әдемілеп ораймыз. Содан кейін бір-біріне кезектесіп жабыстыра береміз.
сабағың әдемі болу үшін біз атлас лентаны пайдаланамыз. Енді осы сабағын мынадай дөңгелек пенопластқа жабыстырып, қырғызып ішіне негізге жабыстырамыз. Енді осы ағашқа жапырақтарын жасаймыз. Дайындап қойған жапырақтарым бар, қалай жасаған қазір мен көрсетейін. Мынадай жасанды евроны екіге бөлеміз, сосын қадымғы ораймыз. Осындайды бірнешеуін жасап, бір-біріне жабыстырамыз. Бір-біріне жабыстырғаннан кейін осындай әдемі гүл болып шықты. Екі жақтан да әдемі көрінеді. Енді оны сабағына орнатамыз. Енді топиариге жапырақтарын жапсырамыз. Ортасына гүл, кішкентай гүл жапыстыруға болады. Түбіне әдемі болу үшін декорға арналған заттарын салуға болады. Біздің топиариіміз дайын. Енді сізде жасап көріңіз. Ардақты ағайын, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Дүкенде қымбат тұратын ерекше әрі сәнді белдіктерді санаулы минуттардың ішінде тігуді білесіз бе? Ендеше біздің келесі қонағымыздың кеңесіне құлақ түрейік. Арыстанова Ақмарал тігінші, арнайы маман. Қайырлы күн, Ақмарал. Қайырлы күн. Бүгін біз... Сізге, Ақмарал, белдік таққан ұнай ма? Ұнайды. Қандай белдік тағасы? Мен көбінесе жіңішке белдіктер таққан ұнатам. Бірақ енді жіңішке белдік, белімізді жіңішке ғып көрсетеді ғой, сол себепті. Жалпы қазіргі кезде... кез келген сәнді көйлекпен немесе күнделікті киетін киіммен біз жаңағы белдік тағу сәнге айналды ғой. Мұндай аксессуарларды жаңағы беліңізді бір жағынан жіңішке етіп көрсетеді, және бойыңызды ұзартып көрсетеді. Бастысы сіздің жаңағы киіміңіз сымбатыңызға лайықты болғаны. Сол бүгін енді біз қарапайым белдіктен шілтер арқылы әдемілейтін боламыз. Бізге ол үшін ең алдымен осы шілтерге қажет, және белдік қажет, және де тастарымыз қажет болады осындай. Одан кейін тастарды жабыстыруға желім қажет болады, және де қайшы. Ал енді жұмысымызға кірісетін болсақ, біз ең алдымен шілтеріні яғни безендіреміз. Безендіреміз. Біз мына жерде белдікке бір өң береміз. Мына жерде біз 1 метр шілтеріні алдық. Енді осыны мына белдіктің арасына өткізу үшін біз кесіп аламыз. Шілтерден басқа тағы да қандай маталарды шілтерден шілтерден басқа жалпы белдік жасауға барлық маталар келе береді. Тек оған жаңа дублерин деген мата болады, соны жабыстырып қатыр балсаңыз болды. Және де жаңағы бұлғары дейміз ғой, бұлғарыдан жасауға болады. Ал енді жұмысымызға кірсетін болсақ, мыналарды бірінші қиып алайық. Ортасынан, е? Ортасынан. Ара қашықтығын қанша қаламыз? Өздеріңізге қалай ұнайды, солай ала беруге болады. Ерекше. Я, қазіргі кезде енді белдіктерді әртүрлі ғып сәндеуге болады ғой. Ол белдіктерді тастармен де көмкеруге болады. Өйткені менің көргенім осы белдіктердің әрине бағасы әр қалай. Ол әдемі, құнды, бағалы тастармен көмкерілсе, нағыз таза тастармен көмкерілсе,
Ой, оның бағасын көрген кезде шын айтқанда өзім таң қалып қалған. Сондықтан үйдегі бар тастармен, әдемі бір әшекелерден қалған, бір әдемі жылтырақ дүниелер болса, осында шілтер матасы болса, неге оны өзім жасап алмасқа? Тіпті шалбармен де, әдемі көйлекпен де киюге болады. Сіздің көйлегіңізге де бір жақсы ерекше қылып көрсетеді. Сондықтан... Міне, осылай өткізіп аламыз белдікке. Енді мен көрермендерден сұрағым келіп отыр. Біздің қыз-келіншектерге, біздің көріп отырған көрермендерімізге қандай белдік таққан ұнайды екен? Әсіресе қандай белдіктер таңдайды екен? Жіңішке ме, не болмаса, жуандау ма? Қандай түстер сізге жаныңызға жақын? Осы жайында тақырыпты өрбітсек болады. Сұрақтарыңыз не болмаса, айтар кеңестеріңіз болса, 55-37-76 біздің байланысын өміріміз хабарласып қойсаңыздар болады. Осы ретте хабарласан көрменіміз тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло, Нұрбегі. Иә, тыңдап тұрмын. Алло. Алло. Біз отбасымызбен белдікті көріп отырмыз. Енді мұндай сұрақ туындап тұр, қандай киімдермен киюге болады, қандай киімдермен жарасымды, соны айтып өтсеңіздер. Осы біздің жасап жатқан, Ақмаралдың жасап жатқан белдігін айтып отырсыз ғой, иә? Иә, шілтерім атамен. Рахмет сұрағыңызға. Қай өмірден, есіміңіз кім? Қарағанды өмірінен. Есімім Аида. Аида? Иә. Көп рахмет, Аида. Біздің тұрақты көрермендеріміз ғой деп ойлаймын. Жалпы бұл белдікті көйлектермен, жаңағы әртүрлі көйлектермен, өзіңіздің күнделікті киетін киімдеріңізбен тағуға болады. Қандай күнделікті киетін мысалға? Мына ұқтындағы менің үстімдегі оған жараспайды. Жараспайды, иә. Мысалы... Сіздің көйлегіңізге тағуға болмайды. Мысалы, андай, қалай айтсақ болады, жабысып тұратын көйлектер болады ғой. Сондайларға болады тағуға. Және де, мысалы, әдемі жаңағы кардиган джемперлеріміз бар ғой, соларға да тағуға болады. Жалпы осындай, жалпы негізі жалпақ белдік бұл бойымызды кішілейтіп жаңағы көрсетеді. Негізі жаңа корсет белдік дейміз ғой біз. Корсет белдіктер бұл жаңағы адамның жаңа ішін тартып тұру үшін, кемшіліктерін жасыру үшін. Бірақ ол адамның жаңағы аяғын қысқартып, бойыңызды кішкене ғана етіп көрсетеді. Яғни біздің жасап жатқан шілтер матасымен көмкерілген белдікті сіздің денеңізге жабысып тұратын, әдемі көрінетін, ашық түсті көйлектермен киген дұрыс сияқты. Өйткені шілтер матасы қара түс, оған қой түс болғандан кейін қызыл, не болмаса ақ түс, классикалық бір жасыл, ашық түстермен киген жарасады, сары сияқты. Өзіңіздің киіміңізге сәйкес, бүгін біз жаңа қара белдікті таңдап, қара шілтеріні таңдап тұрып, біз өзіңіздің неңізге байланысты әртүрлі шілтерлер сатылады ғой қазір дүкенде. Соны тағуға болады. Біз енді бүгін ең оңай жолын алып тұрып, бұны негізі клейлеп тастеуге болады желіммен. Оны қалай жасаймыз? Яғни оны ортасынан өткізбей-ақ? Ортасынан өткізбей-ақ, бірінші жіппен тігіп жиырып аламыз осылай сияқты. Содан кейін... Сіз ана жағын тарта беріңіз. Аха. Одан кейін белдіктің сырт үш жағынан желімен өткіземіз. Біз білмейтін қаншама дүниелер бар. Ақмарал, өзіңіз ойлап таптыңыз ба? Әлде бір көрген құрбыңыздан көрдіңіз ба бұндай идеяны? Жалпы, мысалы, үйде қыз-келіншектерден белдіктеріміз жаңағы жарамай қалады ғой, сынып қалады шетінен. Соларды көрсетпеу үшін осылай істеуге болады. Жарамсыз болып қалған белдіктер. Мынау алдымда тастар тұр, қазір осы тастармен көмкереміз ау деймін, иә? Иә, осы тастармен жабыстырамыз. Тамаша, қандай әдемі. Шілтер матасына? Шілтер матасына жабыстырамыз. Барлығын бүйтіп
жап беріңіз, мен мынаны жаға берейін. Міне, көрдіңіз ба, қарапайым ғана белдігеді. Енді оған шілтер матасын мен өткізіп, кейін тастарды жабыстырған кезде мүлдем басқаша бір аксессуарды, ерекше бір кештерге тағып кететін белдік болған сияқты. Ыстық желім тез жабысады. Тағы да бір айтатын болсам, қажетті біздерге құрал шілтер матасы, яғни шілтері және де белдік, үйдегі ескі белдік болуы мүмкін. Осындай моншақтар. Моншақтар және де клей. Желім. Пистолетті желім де бар. Ой, бұл біздің желім бағдарлама басталғаннан бастап қызмет етіп келеді. Ең бірінші бағдарламаны жүргізген кезде көріп таң қалғанбыз. Қазір біздің ең жақын құралымыз болып кетті. Ал енді сіздің көйлегіңізге тағып көрсетейік. Ақмарал, тұра қойыңыз. Мына жаққа, көрермендерге қарап. Және де алына да тағып қойса да болады. Қараңыздаршы, қандай әдемі. Ерекше көйлекке бір өң берген әп-әдемі белдік боп шыға келді. Көп рахмет сізге, Ақмарал. Осындай қуыршақ болып жүре беріңіз. Бірер минуттан соң ерекше сыйлық қорабын жаса беренеміз. Арнадан алыстамайық, бізде аздаған жарнама. Ұялттық арна көрермендері, бұл «Бірге таңдаймыз» бағдарламасы. Біз өздеріңізбен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бүгін аптаның соңы, жұма. Барша мұсылман жандарға жұма мүбәрәк болсын деген білет. Бағдарламамыз әрі қарай жалғастырайық. Таңдау аз болғандықтан ер азаматтарға әдетте сыйлық жасау қиын дейміз. Алайда қарапайым ғана галстук немесе жидені мынандай әдемі қорапшаға салсаңыз, бірден әдемі әсерлі сыйлыққа айналары сөзсіз. Ендеше дәл қазір әнші Ринат Мальцаковпен бірге дәл осы қорапшаларды жасап үйренейік. Келіңіз, Ринат мырзам. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Нұргүл. Ринат, сіз кәдімгі үлкен адамдар сияқты бай шықты. Аталар сияқты. Қайырлы күн, келіңіз қалай. Керемет. Ринат, қазір біздің тақырыбымыз ерекше, қызықты болғалы тұр. Бірақ бастамас бұрын мынандай сұрақ. Сізге сыйлық сыйлағаннай ма, әлде сыйлықты алғаннай ма? Негізі сыйлағаннайды. Бекен адамдарға көңілгей? Көңілгей көтеріп, дегендей. Адамға бақыт сыйласаңыз, сіз екесе бақытқа кенелес, Ренат, көмесе қандай сыйлықтар сыйлайсыз? Енді, қазіргі заманда енді анандай не ғой? Дұхи дегендей. Гүл әрине міндет түрде. Гүл жаңағы келіншегіне немесе көйлек алам сыйлығына. Сондықтан да... Әлде өз айтамын, анандай сыйлықтар? Жоқ, өз енді айтпайды, бірақ анандай намек айтады да. Менде ананы жоқ, мен ананы жоқ деген сияқты. Яғни өзі жайлап білдіреді дейсіз ғой. Жақсы түсінікті. Ринат, енді қарап отырмын, мына жерде түрлі түсті қағаздар. Біз, яғни, қорап жасаймыз ба? Қорап қой. Қорап, иә. Сыйлықты салып қоятын. Қорап болған кезде оның өлшемі қандай, қандай қағаздардан жасаймыз? Барлығын айтып өтірсек өтсеңіз. Мұнан енді қатты қағаздан жасаймыз. Әртүрлі, әр түсті қағаздар жатын. Түрлі түсті. Иә. Соны осындай бір қорап жасаймыз. Бір ерекше, мен ойымша, сондай бір сыйлық болады. Бізде. Олай деп атыр негізі. Бастаймыз, Сондықтан да бастаймыз біз мұла деп. Енің ұзындығын сіз айтып өтсеңіз, қалай сызамыз оны, қалай қиып аламыз? Біріншіден линейка. Сызғыш? Сызғыш, иә. Қарындаш? Қарындаш, и бұлай сызамыз, мына жақтан бастап. Ең алдымен түрлі түсті қағазды болған кезде қалай өлшеп аласыз? Ұзындығы 40 сантиметр. Ұзындығы,
мынау біріншіден ұзындығы 20, шамалы 23-25 сантиметр. Ұзындығы ені? Ені 19 сантиметр. Бір стандартты, яғни қорапша. Галстук салып қоятын, не болмаса жігіттердің, қыздардың бір... Ұялы телефонды салуға болады негізі. На, неге, қорапқа. Ұялы телефон. Сызып алдық? Енді сызып алдық, әрі қарай. Клей алып, жабыстырамыз мынаны. Желіммен жабыстырамыз, е? Ал екінші мынау қарап отырмын. Ренат, сіз сыздыңыз ғой, е? Мынау сіз алдыңыз. 19 ені, ұзындығы 23-25 сантиметр. Екінші жағында солай қылып алдыңыз. Мынау ортасындағы майысып тұрған не нәрсе ол? Не нәрсені білдіреді? Қазір оны қалай жабыстырамыз? Жоқ, оны жабыстыру керек емес, қажет жоқ. Өйткені бұл анандай не болады? Жанындағы. Тек қана мына жерге сызамыз, мына жерде де сызамыз, жоқ, мынау керек емес. И мына жерге бұлай бүктеп, клеймен жабыстырамыз. Негіз бұл оп оңай шыны керек. Өзіңіз ойлап таптыңыз? Иә. Жағы интернетте қарап, YouTube-та неше түрлі сондай бір лайфхак дейді ғой. Сондай неше түрлі бар, соны қарап-қарап. Кейде осындай қолдан сыйлық жасайсыз ба? Негізі жасамай, өйткені оған бір уақыт керек. Бірақ соңғы рет, қателеспесем, бала бақшада осында істедік. Открытка мамаға сыйлап. Анаңызға? Анаңызға, иә. Сыйлықты, міне, мұнандай тәсілмен де әдемілеп, безендіруге болады. Құрметті көрермен. Ринат қазір, міне, байқап отырсыздар, алда құдай қаласа әйелдер халықаралық күні келе жатыр. Сізде осындай өзіңіздің әрине, мен білем, ақшаға дүкеннен әр нәрсе сатып алуға болады. Әтірді де, көйлекті де. Мынау сыйлық ерекше еді. Сол бір сыйлықтың ерекше бар. Жанынан өзінің жүректен жасайтын деген сияқты сондай бір. Өз қолыңыздан жасалынған. Өз қолыңыздан жүректен қолынан жасалынған. Сондықтан да бір... Жігіттерге кеңес бересіз бе? Енді... Жігіттерге жасауға. Міндет түрде. Қорқпаңыздар. Ештеңе мұнан сыйлықты жасатуға еш сондай бір қиындығы жоқ. Оп оңай тәсілім. Сондықтан да алға жігіттер. Иә, келіншектеріңізге, осындай қарындастарыңызға, анаңызға сыйлық сыйлаған кезде ерекше қылып, қиып алып, не байқап отырсыздар. Жанын, мынау енін 19 сантиметр, стандартты ұзындығы 25 сантиметр. Енде мынау жанында қалатын, яғни қазір сызғышпен өлшек, қанша сантиметр болатын. Ренат, мен қазір өлшеп көрсетейін. Яғни міне барып қарап отырсыздар, 6 сантиметр. Міне, 6 сантиметр болды. Осы, яғни оны жабыстырған кезде, мынау ортасы жанында қалатын. Осында, яғни дүниесі. Әдемі ғой осындай? Қорапша неге жасап алмасқа? Жігіттердің құлағын алып тұрған. Яғни сурет салу жаңағыдай өзіңіздің өнеріңіз болса, менің ойымша өзіңіздің қызыңыздың не болмаса өзіңіздің суретінде әдемі қылып салып қоюға болады, иә? Олай да болады негізі. Әсіресе егер жаңағы қызыңыздың туған күні болса, анаңыздың, иә, жеңгелеріміздің негізі. Әп-әдемі болады деп ойлаймын, ерекше бір сондай ерекше болады. Хабарласа көрмін бар екен осы жерде тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн, тікелей. Қайырлы күн, бірге таңдай өз бағдарламасы. Жұма мүбәрәк болсын. Менің мына осы Ринат ағаға айтайын деген тағы бір кеңестерім бар. Менің де осындай сыйлықтар қолдан жасағанды ұнатамын. Және де сұрағым бар еді. Осындай
сыйлықтарды ең алғаш рет қашан жасадыңыз? Және де кімге жасадыңыз? Рахмет сұрағыңызға. Рахмет. Енді бағана айтып атқандай, соңғы рет осындай тура осылай қолдан жасайтын сыйлығы, сыйлығыңыз, қателеспесең, балабақшада істегем. Соны анама сыйлағам, сол сыйлығым. Не жасадыңыз анаңызға? Анандай бір жаңағы корзинка дейді ғой, орысша айтқанда. Сол әдемілеп қылып, есімде сол. Ішіне салдыңыз? Ішіне сол. Тоже жаңағы немен қолдан жасалған открытка. Ашық хат, иә. Сол мамаға. Анаңыз қуанды. Иә. Әлі күнге дейін бар ма, сақтап қалды ма, әлде жоқ па? Жоқ. По-моему, жоқ, иә. Жоқ шығар. Жақсы, түсінікті. Ринат, аяқталды ғой? Негізі жалпы иә, аяқталды. Бірақ мына жерде тағы бір. Келесі мынау. Сіз қыздарға арналған сыйлықты, мен енді ендеше жігіттерге арналған осындай қорапшаны жасай берейін. Яғни оның жасалу тәсілі міне былай сияқты. Мен түсінгендеймін. Аха, былай. Оп-оңай тәсілі негізі. Иә, бірінші біз жасырып аласыз. Түсінікті. Кейін. Кейін түсінікті мына жерге клеймін. Шетіне мына желімді жабыстырамыз. Міне, менде бірінші рет осы қорапшаны жасап жатқан жайым бар. Ал, бісміллә деп бастайын. Келесі, екіншісін. Ішіне қондырамыз бәлде сыртында тұрам ма? Жоқ, мына жерде. Ішіне. Ішіне қондырамыз. Жақсы, ол үшін біз желімді жағып алайық. Жақсы ұстап тұру үшін. Әрине, бұндай қорапшаларды көбінесе қыздар тез жасайды, иә? Қыздар өткені өнерге, шығармашылыққа, істігуге бір жақын келеді. Жаңағы ғаламторда неше түрлі парақшалар бар, соны қарайтын, соны жаңағын сыйлықтар істейтін. Одан бөлек. Соны қарап. Одан бөлек менің ойымша қыз баланың өзі бейім ғой. Иә. Ойнап. Мына жерге түйме саламыз. Енді қазір шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді жаңа бейнебаяндар, жаңа әндер. Алла қаласа, сондай бір жаңа бейнебаян түсіру жоспарларымыз бар. Жақында әндер жазып жатырмыз. Қандай композитормен жұмыс жасаудасыз? Әр түрлі. Қандай сазгерлермен? Мына Астанада тұратын мен бауырым Сырым Набикулов. Сол көбісі көбі әндер сол кісі жазады. Көптеген әндер сол кісі жазады. Көптеген, иә. Және де жағыда Ханзада дейтін тобы бар, соның мүшесі Мұхан Абдуқасымов бауырымыз. Сонымен де жұмыс істеп жатырмыз. Жақсы. Бейнебаян қандай әнге жазылмақ? Енді ән махаббат туралы болатын деп ойлаймыз. И соны Астанада түсіреміз, өйткені Астанада түсіретін бейнебаянды менде әлі жоқ. Өйткені көбісі шетелде түсірген, Ташкент қаласы, Нью-Йоркта түсірген. И жаңағы өзіміздің, елордамыздың Астана қаласында түсірген деп жатырмыз. Келесі бейнебаян, иә. Бұйыртса. Жақсы. Міне, менің де қорапшабым дайын болған сияқты. Ринат, сіздің ше? Тез болдың ғой. Мен сіз келмес бұрын оны 10 рет репетит жасап алғам ғой десеңіз. Мен де дайын. Міне, нағыз жігіттерге арналған, ал сіз қыздарға арналған, яғни қорапша сыйлықты осының ішіне салып қоюға болады. Көп рахмет, Ринат. Сізге рахмет. Қолыңыздан келсе, міндетті түрде жасап көріңіз. Оп, оңай тәсілі. Көп рахмет, шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kastrk.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір арнада келін телехикаясы, одан кейін әйел бақыты бағдарламасы. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашағымыз бірлікте, демалыс күндеріңіз сәттілікке толы болғай.